Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Vessalatu vesselamu ala Rasulillahi amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Құрметті бауырлар. Бүгінгі тақырыпты бір енді қызық, бәрімізге керекті бір тақырып қозғағым келіп отыр. Дегенмен қай жағынан қозғасам деп отырмын енді. Енді қарапайым бастай берейінші, андай әсірелемей-ақ. Әсірелейтін кездерінде айтып берермін. Құрметті жақсылар. Бүгін біз ас-сидқу фил ибада дейді ғой. Құлшылық ғибадаттағы шынайылық. Осы мәселені мен қозғап кеткім келеді. Мысалы, садақа беріп жатқандағы шынайылық. Алла менен мәміле ғой. Сол үшін басынан бастайық әдемілеп. Құлшылық ғибадат. Ол не ол? Біріншіден, жалпы түсінігі не, сіздің алдыңызына не? Осы екі сұрақ маңызды деп ойлаймын. Жалпы құлшылық дегеніміз, бұл Алла табарака ва тааланың сізбенен бізге бұйырған, міндеттеген, жүктеген амалдары. Ол амалдар түрлі болады. Тілмен айту керек болған амалдар, ойымыз ойлау керек болған амалдар, жүрек амалдары, мысалы қорқу, жақсы көру, тәуекел ету, жүректікі ғой, жүректің амалдары. Қол аяқтың амалдарына жатады. Осының барлығы соның ішінде осы құлшылыққа кіреді. Бір ғалымдар сөйтіп айтады. Біреулер айтады, құлшылық дегеніміз кеше айтқандай, Алланың сызып қойған шекарасына қарсы шықпайтын, Алла үшін деп жасалған амалдың барлығы құлшылық болады. Сол үшін болса керек, біздің асыл дінімізде сіз тамақ ішсеңіз де кейде оны құлшылыққа айналдыруға болады. Ұйықтасаңыз да құлшылыққа айналдыруға болады. Яғни барлық өміріңізді құлшылыққа айналдыруға болады. Бірақ мақсат оны ниетті түзеуменен, яғни бұны не үшін істеп жатсын деген мағынаменен келеді. Яғни құлшылықтың мағынасы түсінікті шығар деп ойлаймын. Енді үшінші бір топ, бұл екеуін бірге қосып айтады. Құлшылық ғибадатты жалпы және Алла тағала бізге қалаған деп бөлсекше дейді. Жалпы дегеніміз жоғарыда айтқандай, Алла үшін деп жасаған барлық ғибадаттар, барлық амалдар, Алла оған қарсы болмаса, мысалы шариғат қарсы болмаса, болды. Ол құлшылық. Ал енді одан жоғарырақ тұратындары Алла тағала сүйгендері. Өйткені бір хадисте айтады, Алла табарака ва таала, мен өзімнің пендеме парыз қылған амалынан артық амалды сүймедім дейді. Яғни Алла тағала бізге сүйген амалдар қандай амал екен? Парыз амалдар. Содан артық амал жоқ екен де, Алла үшін ең сүйікті амал парыз амалдар екен. Одан кейін маған пендем нәпіл амалдар арқылы жақындай береді дейді. Жақындай бергені сонша, мен оның естетін құлағы, көретін көзі, жүретін қол аяғы болам дейді. Яғни әулие деген сөз ғой. Яғни сауап амалдарды күшейту арқылы, көбейту арқылы, бірақ парызды тастамай. Осылай деген құлшылық ғибадат. Жалпы түсінігі. Ал енді сіздің өміріңізде, сіздің әрқайсыңыздың өзіңіз өміріңізде, ғибадат дегеніміз не? Яғни қандай орын алады демекшімін. Қаншалықты сізге маңызды? Қандай орын алады? Бұл сұрақ әркімнің өзінің өміріндегі жауап. Мен ойлаймын, мен осы сұрақты қойын, бірақ сіз ішіңізде жауап беріңізші. Ғибадат, құлшылық сіз үшін, сіздің жеке үшін, ешкімді алдамай қойыңыз, ешкім естімейді ол сөзіңіз, Алладан басқа. Қанша орын алды? Қай жерде тұр ол? Қаншалықты маңызды? Не ол? Сіз үшін не нәрсе ол? Өйткені біреу үшін құлшылық ғибадат Алла менен екеуінің арасын байланыстыратын амалдар. Біреу үшін рахат алатын жер. Біреу үшін міндеттелген істер, соған ұқсайтын дүниелер. Әркімге ғибадат әртүрлі түсінік береді. Ал менің бүгінгі қозғамақшы болғаным құлшылық ғибадаттағы шынайылық, шыншылдық, тазалық.
Оның неге қозғағанды айтайын ба? Оның бізге берері бар екен да, осы шынайылықтың. Егер біз құлшылық ғибадатта шынайы болсақ, не аламыз? Не нәрсе аласыз бұл өмірде? Біріншіден, ғалымдарымыз айтады, рухани өсесіз. Құлшылық ғибадатта шынайы болсаңыз, рухани өсесіз. Енді руханиятты зерттеп жүргенде, рухани өскісі келген адамдар болса, егер ол түсінік сізге жақын болса. Екіншісі, солардың бірі өте көп пайдалар. Айта кететін мәселе, егер сіз құлшылық ғибадатта шынайы болсаңыз, жан рахатын табасыз. Жүрек тыныштығын табасыз. Алла тағала Құранда айтады, «Әла бизикриллахи татмаиннул қулуб». Біліңдер, Алланың зікіріменен жүректер тыныштық табады дейді. Зікір бұл құлшылық. Құлшылық ғибадат шынайы жасалса, адам жүрегінің тыныштығын табады екен. Егер сіз бұл өмірде жүрегіңіз астан-кестең болып жатса, қайда барам, не болып кетті өзі мына өмірім десеңіз, құлшылық ғибадатыңызды реттеңіз. Оны реттемей, өміріңіз түзелмейді. Бір ғалым кісі айтқан екен өзінің шәкіртіне. Абу Ханифа айтады, Абу Юсуфке. Ей Абу Юсуф, сен 10 жыл аштықтан қиналам десеңде, білім оқуыңды тастама деп айтады. 10 жыл аштықтан қап кетем десеңде, біліміңді тастама дейді. Яғни, біреулер бар, білім оқып жүріп, мен тіршілік табуым керек, теңге іздеуім керек деп, білімін тастайды. Бірақ имам Абу Ханифа айтқан екен, 10 жыл аш қалам десеңде біліміңді тастама депті. Өйткені білім бұл саған өміріңнің, көзіңнің жарығы, өміріңнің нәрі, нұры. Дүниені де табасын сонымен, ақыретіңді де табасын. Ал егер сол үшін, осы бір ауыз сөздің өзіне ғалымдардың көптеген сөздер, соның біреуі, дүниені тастауыңызға болады екен, білімді тастамауыңыз керек екен. Білімді тастасаңыз, сіздің екі дүниеңізді қирайды екен. Құрметті жақсылар, құлшылық ғибадаттағы шынайылық сізге рухани байлық сыйлайды. Рухани бай боласыз. Ішкі рухани байлық сыйлайды. Шынайы құлшылық ғибадат бар ғой, одан төменірек түсейікші. Сізбен бізге түсініктірақ болсыншы. Аллаға жақындық сыйлайды. Аллаға жақындық сыйлайды. Бүкіл әлемнің Раббысына жақындық сыйлайды. Құлшылық ғибадаттағы шынайылық. Ол жақындық дегенді қалай түсінесіз? Ең қарапайым түсінікте айтқанда, дұғаңыздың қабыл болуы. Бүкіл істердің барлығында Алла тағаланың назарында тұруыңыз. Бұл құлшылық ғибадаттағы шынайылық. Құрметті жақсылар, сіз егер өзіңіздің ғибадатыңызды шын бір пәктікпенен жасайтын болсаңыз, онда екі дүниеңізде бақытын табасыз. Оның бізге алып келер осы дүниеде де, арғы дүниеде де пайдалары көп. Себебі, бір адамдар бар, мысалы, қарапайым дүниеға келейікші, дүниеде бизнес іздейсіз, ақша табасыз, бизнес, бай болғыңыз келеді. Сол байлық дүниенің қазіргі бизнесмендер қалай сабақ береді, білесіз ба? Ол сабақ берудің де әдісі содан шыққан ғой негізі. Мынау біздің өткен ғасырдың 1960 жылға дейін батыс өлкелерде технологиялық даму, өнеркәсіптің дамуы деген үлкен ұрандар көтерілді, қатты көтерілді. Өнеркәсіптің дамуы одан да бір ғасыр бұрын көтерілді ғой негізі. Бірақ осы 20 ғасырдың бас жағында өнеркәсіп деген ерекше дамыды батыста. Завод, фабрикалар ашып, адамдарды кішкентай кезінен заводта, фабрикада жұмыс істейтін қылып тәрбиеледі.
Тәрбиенің бәрі соған кетті. Ақыры ортада бай адамдар пайда болды. Өте қалталы бай адамдар. Бірақ қызығын айтайын ба? Сол бай адамдар бандит адамдардан айырмашылығы болмады. Өйткені байлықты соған ұқсайтын қылып жарататын еді. Бандиттермен бірдей жарататын. Мен бандит дегенді бұзақы адамды айтып жатырмын. Ол үшін адамның діни де, дүнияуи де шекарасы жоқ та. Адам деген құн емес оған. Адал, арам деген түсінік жоқ ол кісіде. Жалпы өмірлік адами құндылық та жоқ ол кісіде. Мақсат біреу ақ, дүние көп болса болды. Ол кісіде барлық нәрсе сатылады. Достық та сатылады, махаббат та сатылады, бәрі сатылады. Отан да сатылады. Осы нәрсеге барды жұрттар. Содан тоқтады да. Біз әлі кетіп бара жатырмыз, соған бара жатырмыз да біз бірақ. Сонда батыс өлкелері тоқтап айтты. Жоқ деді, біз ақша табудың басқа жолын ойлайық деді. Адам ақша тапқанда өзінің рухани байлығымен қосып тапсын деді. Қуыс кеуде бір жан болмасын деді. Өмірді баланс қылып ұстамасаң, яғни ішкі жан дүниең менен сыртқы байлығыңды, дүнияуи менен діни, барлық жағыңнан бүкіл әлеміңді барынша баланста теңгерімді өмір қылып өмір сүрмесең, бұл өмірдің дәмі болмайды екен деді. Өйткені адам бір белгілі бір кезге келген кезде ақша тауып, бір сондай байлыққа кенелген кезінде, бір белгілі бір потолокқа келген кезінде, мына дүнияуи байлықтарға қызығу тоқтайды. Жаңа киім деген оған қызық емес. Жаңа көлік, жаңа үй, жаңа дүнияуи жаңалықтардың барлығы бар ғой, ол кісіге қызық емес болады. Бір белгілі бір жерге келгенде. Ғалымдар, немесе осы бизнес-тренингтер, психологтар әртүрлі сандар айтады. Көпшілігі сол 100 миллионның төңірегін айтады. 100 миллиондық табысы бар адам дүнияуи байлыққа қуанбайтын болады екен. Оған бәрі бір да. Өйткені әлемдегі ең қымбат гостиницаға, қонақ үйге де жата алады. Ең қымбат қызметтердің бәрін еге бола алады. Бірақ сол кезде көп адам түсінетін шығар, шынайы достық деген, шынайы махаббат деген, шынайы туысқандық деген. Мына жерде кондиционерді өшіріп көресіздер ма? Ана жердегі екеуін. Басқалардың көңілін аудармаңыздар. Сонда құлшылық ғибадат соншалықты адамның өмірін өзгертеді. Егер сізде құлшылық ғибадат болмаса, тек қана дүнияуи, дүние парастық болса, былай айтқанда, дүниеге табынушылық болса, онда сіз екі дүниеңізде қор қыласыз. Өйткені сіз қуыс кеуде жан боласыз, ешкім емес боласыз. Мына жерді ойламағаннан кейін. Сол үшін батыс өлкелері психологияның ішіне дінді кіргізуге рұқсат алды. Сөйтіп рұқсат берді. Бірақ енді батыс қой енді ол. Христиандықтан олар қорқып қалған. Кезінде анау революция болған ғой, жаңағы Франциядағы революция. Не үшін болды? Өйткені ғылым білімнің егелерін шіркеуліктер өлтіре берді. Шіркеу егелері өлтіре берді. Францияның болған жағдайын айтып жатырмын, тарих. Содан халық қарсы шығып, мүлде дінге қарсы шықты. Діннің барлығы ғылымға қарсы екен деп түсінді. Бірақ біздің ислам ондай емес қой. Ал бізге исламның жаулары өте көп еді. Түрлі жаулар, оның аттарын айтып түстеудің қажеті жоқ. Исламды қазір де біздің Қазақстанда жамандауменен арнайы қаражат бөліп, арнайы өмірінің бәрін соған арнаған адамдар бар. Мұсылманды, исламды жамандауға. Бірақ біліңіздер, ислам әлемдегі ғылымдардың көпшілігін қолдап келген діндердің бірі. Медицина, Ибн Сина деген кісінің атына аталған. Алгебра, әл-жәбір деген арабтың сөзінен алынған. Хауарезми деп айтамыз. Хорезм деген жердің азаматы. Бүкіл жер бетіндегі алғашқы дұрыс өлшемдегі картография Ибн Халдун салған. Энциклопедия деген ғылым бар. Ибн Халдун істеген оны.
осыған ұқсайтын басқа ғылымдардың барлығын қолдаған, өсірген, бүкіл адамзат халқына сыйлаған дін, жалғыз дін десем де болады, ислам діні. Ғылым білімді бүкіл әлемде қолдаған діндің бірегейі. Құрметті жақсылар, мен енді ол ғылым білімнің арасындағы таласты айтып атқан жоқпын. Мен айтқым келген дүние құлшылық ғибадаттағы шынайылық. Құлшылық ғибадаттағы шынайылық, соны түсіндіру үшін құлшылық ғибадаттың біздің өмірдегі орнымызды айтып жатырмын. Біздің өміріміздегі орны. Сол үшін батыстағылар психология үйретіп, білім іздеуге, дүние іздеуге де, барлық дүнияуи нәрсенің материалдық жағдайың жақсы болу үшін мына жүрегіңдегі рахатты таппай, өміріңді байқылмайды екенсің деп түсінді. Сөйтті де адамдар жүрек байлығын іздейтін жолдар іздеді. Оны сол үшін көп психология қазір буддизмнен алады. Солардағы мантралар, солардағы чакралар, солардағы сюцайлар, солардағы басқа дүниенің барлығы сояқтан алады. Себебі біздің ата-баба дінімізді жамандап тастады, әлі күнге шейін күресетіндер бар. Христиан дінін жамандап тастады. Енді қалған дін буддизм еді. Бізге таңсық дін, бөтен дін еді. Бабамыз мүлде оны елімізде ондай қылып қатты дамымаған, мемлекеттік дәрежеде қолданбаған діндер еді. Құрметті жақсылар, мен діндер тарихына кіріп атқан жоқпын. Мақсатым құлшылық ғибадаттың біздің алдымыздағы орнын түсіндіргім келіп жатыр. Өмір құлшылық ғибадатсыз мүмкін емес өмір сүру. Ал енді сол құлшылық ғибадаттағы шынайылық біріншіден сізді рухани бай қылады, Аллаға жақын қылады, дұғаңыз қабыл болатын, құлшылықтың дәмін сезетін, жан рахатын сезетін, ішкі қуаныш табатын, өмірдің жан қуанышын, жан бақытын табатын жолдың барлығы құлшылық ғибадаттағы шынайылықпен болады. Енді жауап шығады. Оған қалай жетеміз? Осы сұрақты мен басқа жағынан қойайыншы. Құлшылық ғибадатымызда, немесе одан да төменсек, намазымызда, оразамызда, осы жасап атқан умрамызда шынайылық бар ма? Шынайылық жоқ па екен? Қалай жетеміз оған жоқ болса? Қалай біз құлшылық ғибадатымызды шынайы жасайды екенбіз? Өйткені өмірдегі ең жаман күнә, өзіңіз үшін жасаған күнәнің біреуі өзіңізді алдау. Басқа біреуді өтірік айту, алдау еш нәрсе емес. Оны біліп тұрасыз ғой өтірік екенін. Біреуді алдап тұрсыз, оны біліп тұрсыз өтірік екенін. Өзіңіз сенбейсіз, одан қашасыз. Мына жерде ой бар, мына жерде шұқыр бар деп. Ал енді өзіңізді алдау деген сөз өте өзіңіз үшін жасаған қиянаттың ең шыңы ғой. Ол әдемі тілде айтқанда, одан төменірек айтқанда, одан ақымақ адам жоқ шығар жер бетінде, өз-өзін алдағаннан басқа. Дұрыс па? Өзін алдаған адам жер бетінде ең ақымақ адам. Себебі мынандай әзіл бар ғой. Ана пәленше өтірік айтады дейді. Ол өтірік айтатын еш нәрсе емес дейді, сол өзі айтқан өтірігіне сенеді дейді тағы. Ең сорақысы сол ғой дейді да. Мысалы, өтірік айту мақұл ғой, бәріміз айтамыз дейді. Бірақ ең қызығы өзінің айтып атқан өтірігіне сенеді ғой дейді тағы да. Сондай адамдар бар да жер бетінде. Бұл ең асқынған ақымақтықтың бірі ғой. Өзіңе деген жасаған зұлымдықтың ең үлкені де осы болады. Өз-өзін алдау. Ал соның ішінде өзіңді құлшылықта алдаудан ауыр нәрсе бар ма екен? Мысалы, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам сол құлшылықта өз-өзіңді алдаудың бірін айтып береді. Намаздың ұрылары болмаңдар дейді. Намаздың ұрылары болмаңдар деп айтады. Сонда бір кісі сұрайды оны, қалай намазды ұрлаймыз? Адам өз-өзіне намазды да ұрлай ма деген кезінде, иә дейді. Қалай ұрлайды адам намазды? Жоқ.
намазды ұрлау дегенімізді пайғамбарымыз айтады. Намазды тез оқуды айтады. Сен өзің намазды уақыт беріп соған келдің да, тез-тез жат тұрып жатсың да. Кімнің несі кетті енді, айтыңызшы. Сен ғой өзіңді өтірік істеп жатқан, түсінесіз ба? Мұнафық адамды айтады. Мұнафық адамның сәждесі құстың дән шұқығаны сияқты болады дейді. Тауық дән шұқиды ғой, тоқ етіп. Тура сондай сәжде қылады дейді. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям бір күн бір мешітке кіріп қалса, бір адам намаз оқып жатыр екен. Тоқта, сен намаз оқыған жоқсың деп тоқтатыпты. Тағы да оқыса, тағы да осылай 3 мәрте тоқтатқан ғой. Сен намаз оқымадың депті. 3-ші рет ана кісі соны қайталай бергеннен кейін айтты. Намазыңда тыныш тұр. Сәждеңді, рукуыңды, қимылыңды орнымен асықпай жаса депті. Құрметті жақсылар, бұл біздің дінімізде ғана айтылмайды. Психологияда айтады. Психологияда ритуал, психологияда аскеза деген түсінік бар. Бұл екеуі өміріңнің байытуға маңызды нүктелер дейді. Мен енді діни туралы да айтайыншы, дүнияуи ғылыммен де айтайыншы сіздерге. Өйткені екі жақты мұсылман адам негізі көз ашық болған жақсы емес па? Психологияда ритуал деген сөз бар. Ритуал деген сөз бір істі арнайы сенімменен жасауды айтады. Бір істі арнайы сеніммен жасау. Мысалы, егер сіз сол амалдарды сенімменен, шынайылықпен жасайтын болсаңыз, сол іс сізді байытатын істер. Мысалы, кітаптар бар ғой, магическое утро, магия утра, немесе сол мағынадағы таңғы сиқыр деген кітаптар бар. Мақсаты сол, сен ерте тұруың керексің. Әдеттегіңнен 1 сағат бұрын, 2 сағат бұрын тұру керексің да. Енді ойлаңыз, таң ертең ерте тұрып алған адам жұмысқа әлі бармайды, тамақ әлі ішпейді. Не істейді енді ал 2 сағат тұрып алды? Не істеуі мүмкін? Ол кісі жұрттың бәрі ұйықтап атқанда біріншіден жан тыныштығын табады. Мына өмірге әлі сүңгіп, ал ақша табам, ал ана менен деп кірмейді. Бір 2 сағат өзінің жүрегіне, аптығып атқан жүрегіне дырр деп тыныштық табады. Өзбек халқында мынандай мақал бар ше. Жұмысты өзбекше іш деп айтады. Іш. Есекті де іш деп тоқтатады. Өзбек халқында мақал бар. Әлі де бұны ықы демепті ғой дейді. Ана жұмысты адам алданғаны сонша ше, адам жұмысқа кіріп кетеді ғой. Соны айтады да, бұл іш деп тоқтатса, адам сонша намазында бәрін тастап жұмысқа кіреді дейді. Егер бұл жұмыстың атын ықы деп айтқанда не болар еді деген екен да. Тоқтамай шабасын деген сөз да, өлесін деген сөз да соның артында. Құрметті жақсылар, адам со мына дүниеге сүңгімей тұрып бар ғой, бір 2 сағат кішкентай өзіне келу керек қой. Ей, бауырым, сен не үшін өмір сүріп жүрсің? Өмірде мақсатың не? Мына денеңе қара деп кішкентай тұрып, жуынып, кішкентай 1-2-10 минут физзарядка жасап, денсаулығын, аяқ қолын созып, кішкентай жұмысқа кірмей тұрып, ана бірден біз көзді ашқаннан телефон шықаймыз ғой, телефонды аралақтырып қойып, кішкентай мына өмірінің мақсатын көріп, өмірлік шекараларын жазып, бір 2 сағат бос болсаңыз, не істейсіз, айтайын ба? Адамның ми дамуы ерекше күшейеді екен. Егер сіз сол алғашқы 2 сағатта или 1 сағатта телефон шықмасаңыз, дүнияуи тіршілік бәрін жинап тастасаңыз, 1 сағат тіршілік істемей қоя тұрыңызшы, 1 сағатқа өмірінің бәрін тоқтатып тастаңызшы, бала шаға, басқа бәрін итіп тастаңыз. 1 сағат отыра аласыз ба? Мен ойлаймын, көп адам отырамайды. Бірақ сол алғашқы 1 сағат бүкіл 1 күнге энергия береді екен да. 1 күнге жұмысыңызға энергия береді, қуат береді. Сол үшін сол түрлі ритуалдар жасай бастайды. Таңертең тұрып мұздай суға түс, таңертең тұрып, жаңа 7000 қадам жаса, жарты сағатта жасап қойысын негізі. Күніге адам 5000-нан 7000-ға шейін, 10.000-ға шейін қадам жасайтын болса ше, бүкіл қаны жаңарады. Бүкіл қаны жаңарады, денсаулығын бәрі реттеледі. Оған анандай неге барып ше, залға барып, өліп ана темірді көтеріп, немесе біреуменен ала көңірдек болып 1 сағат секірудің қажеті жоқ.
жарты сағат жай қарапайым жүрсең болды. 7.000 қадам, 5.000 қадам, ең жалқау адам. Болды. Бүкіл бірдің тіршілігің бәрі ары қарай істей бер жұмысың. Біз осы дүнияви ғылыммен айтып жатырмыз. Құрметті жақсылар, осыған ұқсайтын істерді ритуал деп айтады. Кейбір істерді адам ойынға айналдырса қызық болады деген. Соған ықылас қойып, мен бұның артына мынаны табам, ананы табам, мынаны табам деп, сол ниеттерін бәрін жаңартып, бір істерді істеуді ритуал дейді екен. Екіншісі, адам өз-өзіне бір жақсылыққа жету үшін бір уәделер беріп, өз-өзін тыю екен. Оны аскеза деп айтады. Тыйымдар. Өзінің өміріне тыйымдар қоя бастайды. Бірақ жақсылыққа жету үшін. Мысалы, бүйтіп айтады. Сен, мысалы, денің сау болу үшін 2 ай бойы қант жемейсің дейді. Тәтті жемейсің. Өзіне сондай қойды. Ереже. Соның арқасында ол денсаулығын жақсартады. Біреу айту мүмкін, сен өзің реттелуің үшін күніге 15 минут кітап оқисың. Мысалы, сөрелерге кітап сатып алады, барып. Ұстаздардан, үлкендерден, атақтылардан кітаптардың аттарын алып, барып, дүкенге барып, соның бәрін сатып алады да, сөреге қойып қояды да, күніге 15 минуттан кітап оқиды, соны бітіреді. Ал өмірі байиды ғой. Өйткені білесіз ба, сіз кітап оқысаңыз ше, біріншіден миыңызды концентрация, яғни ойыңызды жинауды үйренесіз. Екіншіден көкжиегіңізді кеңейтесіз, ана жердегі сөйлеу мәнерлерін үйренесіз, жаңа сөздер үйренесіз. Үшіншіден ішіңіздегіні жеткізуді үйренесіз. Төртіншіден біреудің опытын, яғни біреудің өміріндегі тәжірибені сіз қабылдай бастайсыз. Тәжірибе үйренесіз. Сіздің өміріңіз қысқалығы, біздің өміріміздің қысқалығы сонша, өзіміздің тәжірибе алуымыз үшін зиян ғой, оны қайта-қайта қателік жасау. Ал біреу өмірін 30 жылдық өмірін бір кітапқа жазып берсе, сен соны 15 минутта оқысаң. 30 жылдық біреудің тәжірибесін сен 15 минутта жетесің ғой, түсінесіз ба? Байлық емес па? Байлық қой. Сондықтан, құрметті жақсылар, яғни адам өз-өзін кейде бір нәрседен тыю керек екен дейді. Бұл заманауи психология. Егер сол тыйымдар арқылы сен дамысаң, сені сол көтерсе, шыңдаса, биік қылса, мықты қылса, бұның бәрі енді діни адамға таңсық нәрсе емес та. Діни адамда бірден түсінеді. Дінде тыйымдар бар ма? Бар. Адал ас жеу, адал тіршілік ету, бәрін өзінің орнында тыйымдар бар. Бәрінде шекара бар. Біздің ислам қызық ше, адамға үйленбе демейді да. Кейбір діндер үйленбе дейді ғой. Бізде үйленбейтін адам жоқ, бәріне үйлен дейді. Бірақ шекара қояды да. Некеменен үйленетін адам бар, үйленбейтін адам бар. Мынаған үйленуге болады, мынаған үйленуге болмайды. Шекара, әдемі шекаралар. Ол қан тазалығы, жан тазалығы, рух тазалығы ішінде көзделеді. Соған ұқсайтын барлық нәрсеге өмірге шекара қойған. Тамақтың бәрі рұқсат, бірақ кейбір нәрселер, мынаны жеме, ананы жеме, мынаны жеме, тура жоғарыда айтқандай. Қан тазалығы, жан тазалығы, рух тазалығы. Киім, киімдерді ананы киме, мынаны киме дегендер бар. Тар киімге болмайды, ер кісі әйелдің киімін, әйел кісі ердің киімін киюге болмайды, өзге дін өкілінің киюге болмайды деген нәрселер айтылады. Тура жоғарыдағыдай, қан тазалығы, жан тазалығы, рух тазалығы. Яғни кілең тазалық, кілең пәктік, шынайылық біздің дініміз көздеген. Осының барлығы біздің намазымыз, құлшылығымыз ритуал. Біздің Алла тағаланың халал, харам деген ережелері аскеза. Бұның барлығы біздің дінімізде бар, оны жаңаны ойлап табудың қажеті жоқ. Бізде одан бұрын бар болып қойғанда, енді жұрттар ойлап тауып жатса. Тек соның өзінің орнында қолдана білсек қой. Құрметті жақсылар, ендеше жан тазалығын, барлық осы өмірдің байлығын жұрттың бәрі іздеген кезінде біліңіздерші, бұның барлығы шынайы құлшылық ғибадатта жатыр екен. Құлшылық ғибадатты шынайы жүрегіңіздің түбінен жасасаңыз, болды. Соның бәріне жетесіз. Енді қалай жетеміз оған? Қалай тапсақ болады соны? Шынайылықты. Десе, ғалымдарымыз айтады. Біріншіден, ниетті тазала дейді. Міндетті түрде не керегін білу керек екен ғой адам өзіне. Ниет тазалығы деген мағынаны біліп алыңыздар. Саған не керек? Не үшін деген сұрақты міндетті түрде қойыңыз өмірде. Егер соны қоюға ерінсеңіз, сіздің ниетіңіз дұрыс болмайды, бүкіл өміріңізді құрттыңыз сіз. Барлық амал не үшіннен басталады?
бір нәрсенің артында бір нәрсе болады, міндетті түрде. Не үшін деген нәрсе өте керек нәрсе. Соның ішінде сол сұрақты, мен мысалы қазір құлшылық ғибадаттың шынайылығына жететін мына нүктеде бір 5 нүкте айтсам, соның әрқайсысы бір тақырып болар еді. Бірақ өте қысқа түсіндірме айтам. Біріншіден, шын ниет керек екен бізге. Шын ниет дегеніміз әрбір істің маңыздылығын білуіміз керек екен. Бұл іс сен үшін неге маңызды? Намаз не үшін маңызды? Ораза, құлшылық, ғибадат, садақа, умра, барлығы сен үшін неге маңызды? Соның барлығын білмесеңіз, реттемесеңіз болмайды. Енді қараңыз, егер сіз сол не үшін дегенді адам үшін, біреу үшін, зат үшін, материалды дүние үшін істесеңіз, сол үшін істеген боласыз. Бірақ Алланың құзырында еш нәрсе таппайсыз. Сіз алып қойдыңыз керегіңізді. Сіз ниет қылдыңыз, болды. Өйткені барлық адам өзінің ниетіне жетеді. Ал егер сіз Алла үшін жасасаңыз, ол бөлек әлем болады. Иншалла бір отырған тақырыптарымызда Алла үшін деген мағынаны талқылаймыз. Бірақ соған кірмей тұрып, шынайы ниет дегеніміз тек қана Алла деген үшін жасаймыз екенбіз. Басқаны араластыруға болмайды екен. Құлшылықта сондай. Екіншіден, құлшылық ғибадат сол жердегі ой және жүректің хузурымен жасалынады. Яғни бірге жасалынады. Сен сол жерде өмір сүру керексің. Біз өткен шақта өмір сүреміз. Біз болашақта өмір сүреміз. Бірақ осы жерде болуды үйренбегенбіз ғой, білесіз ба? Біздің дініміз осы қазір, осы секундта, осы жерде өмір сүруді үйретеді. Түсінесіз ба? Заманауи психология енді айтып жатыр, сен осы қазір өмір сүруді үйренші дейді, осы қазіріңді үйренші дейді. Бірақ біздің кейбір намазхан бауырларымыз да намаз оқып, ораза тұтса да, осы қазір, осы жерде дегенді білмейді. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламнан мынандай сөз бар, қараңызшы. Аллахым, күніге таңертең тұрады екен, айтады, Аллахым маған осы бір күндік тамағымды бер дейді екен. Бір күндік тамағын сұрайды екен пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам. Өзінің бір күнін ғана есептейді екен. Иә, алға қарай ол кісі жоспар қоймайды емес, жоспар қояды. Бірақ күнін бастағанда майда қадаммен бастайды. Өзінің бір күнін. Бір күнін байығып өткізеді ол кісі. Сол үшін. Осы қазіргісін ғана ойлайды. Өйткені мынандай сөз бар. Бір кісінің әдемі сөзі бар. Бай мен кедейдің айырмашылығы неде екенін білесіз ба? Әртүрлі айтады ғой, ақшасының көптігі, аздығы, ондай емес. Бір ғалым кісі айтқан екен, бай мен кедейдің айырмашылығы бір күн депті. Бір-ақ күнде. Неге екенін айтайын ба? Мен кеше бай едім десе, кеше өтіп кетті ғой. Кеше кім не болмады? Кеше кім болмады? Ол кеше өтіп кетті. Болды. Жоқ. Мен ертең бай болам десеше, ертең әлі болған жоқ. Ертең әлі болған жоқ. Ол фантазия, ол бұ ол. Жоқ ол. Бола ма, болмай ма? Қазір ғой. Осы қазір. Кеше емес, ертең емес. Осы қазір ғана. Бір-ақ күн екен ғой, екеуінің айырмашылығы. Дәл сол сияқты құрметті жақсылар. Осы күніменен және осы сәтпен өмір сүруді біздің дініміз үйретеді. Сол үшін біліңіз, сізді мазалап атқан түрлі ойдың барлығы көпшілігі өткен шақтағы ойлар. Біліңіз, намазда кіріп кететін ойлар бар ма? Соның көпшілігі өткен шақтағы ойлар. Сіз өткенмен өмір сүріп атсыз. Ана жерде үйтуім керек еді, ана жерде бүйтуім керек еді. Ол өтіп кетті ғой, түсінесіз ба? Оны ойлағаннан шешілмейді ол мәселе. Ол өтіп кетті. Сондықтан біз өткенге салауат айтамыз. Болды, өтіп кетті. Ал болашаққа әлі болған жоқ. Намазыңызды осы қазір оқыңыз. Сол жерде тұрыңыз. Ойыңыз кетпесін далаға. Жүрегіңіз қуаламасын айдалада. Жоқ, осы қазір, осы жердесін деп оқыңыз. Шынайы құлшылық ғибадат үшін бізге тәфәккүр керек екен, пікірлеу керек екен. Сол үшін мұсылман адамда зікірдің жанында пікір тұрады. Пікірді қайдан аламыз дегенде Құранда айтады. Бүкіл әлемге назар сал. Жұлдызға қараңыз, жаңбырға қараңыз, жаңбырдың әрбір тамшысын
ғалымдарда қандай керемет сөздер айтылған, жаңбырдың әрбір тамшысын бір періште алып түседі дейді. Бір періште алып түседі дейді. Және де жаңбырдың әр тамшының өзінің түсетін орнын Алла белгілеп қойған, екінші рет түсіп атқан жаңбыр қайталанбайды дейді. Ойласаңызшы, жаңбырдың әр тамшысы қайталанбайды. Осы жаңалде ғана жаңбыр құйып шықты бізде. Не деген құдірет көрдіңіз? Қанша періште алып түсті соны? Әр тамшыны. Не деген Құдайдың құдіреті? Күннің шығуы, батуы, жан-жақтағы ауа, таулар, бәрі, құстар, бәрі сіздің пікіріңізді баулау керек. Оның барлығы Алланың құдіретін көрсету керек. Өзіңіз. Сол үшін құлшылығыңыз шынайы болу үшін пікірлеуді үйренсеңіз екен. Солардың біреуі оқып атқан сүрелеріңіздің аудармасын біліңіз. Аудармасын оқыңыз қайтадан. Құлшылық ғибадаттың бәрін қайтадан аудармасын оқыма. Не айтып жатсың? Не нәрсені қайталап жатсың? Соның бәрін аудармасын біліңіз. Аударманы сол жүректің ішінен түсініп айтқан жақсы. Сонда сіз сол жерде тұрасыз. Жүрегіңізде кетіп қалмайды, сол жерде тұрады. Одан кейін айтып атқан әріптерге, айтып атқан сүрелерге, орындалып атқан әрбір қимылға өз орнымен, өз шекарасымен орындаңыз. Бұл да шынайылықты үйретеді сізбен бізге. Пайғамбарымыз сол үшін айтады. Руку қылғанда Аллаху акбар деп руку қыласыз, беліңді түзет, қолыңды тікте, арқаңды, аяғыңды бәрін ретте, сосын барып Субхана Раббил Азим деп айтасыз. Ал біз рукуға бара жатып Субхана, рукуға барып қойдың, айтатының жоқ. Болдың ғой, айтып қойдың ояққа бара жатқан кезде. Содан кейін не айтасың енді одан кейін? Қайттан тұра саласың. Не болды енді намазың? Яғни бірінші қимылды істеп ал. Рукуға тұрғанда айтылады ғой, рукуға бара жатқанда емес қой. Рукуға тұрдыңыз, енді айтса енді ашықпай тұрып ал. Бәрін түзет. Субхана Раббил Азим. Ашық, нақты айт, нені білдіреді? Мағынасын есіңізге түсіріңіз. Тағы айтыңыз, тағы айтыңыз. Кемінде 3 айт деген. Кемінде 3. Сіз 300 айтатын шығарсыз. Еркіңіз. Яғни осылай әрбір қимылды дұрыс жасап, әрбір сөзді дұрыс айтып, әрбір сөздің мағынасына үңілсеңіз шынайылық болады. Сіз осы қазір орындап жатқан боласыз. Құлшылық ғибадат ендеше оның жанында сізге жәрдем беретіні көп әдеттенумен болады, зікірмен болады, қайталаумен болады, Аллаға деген сезіммен болады, имандылықпен болады. Соның жанында ең маңызды нәрсе біліммен болады. Өмір бақи өзіңіздің дініңізді зерттеңіз. Жаңа кітап оқыңыз, жаңа мәлімет іздеңіз. Ойыңызды, өрісіңізді кеңейтіңіз. Тұрған су сасиды дейді. Тұрған су сасиды. Мен қанша адамды білем. 10 жылдан бері намаз оқиды. Сол 3 сүреден басқа әлі білмейді. Одан басқа еш нәрсе қоспаған. Негізі 4 жылда университет бітіретін уақыты болды. 3 жылда қари болатын уақыты болды. 10 жылда ол 3 рет қари бола алады. Түсінесіз ба? Бірақ ол сол 3 сүремен қалды. Сол үшін мен сөзімді басынан бастадым әдейі. Құлшылық, ғибадат, осы оқып атқан намазыңыз, оразаңыз, зекетіңіз, садақаңыз сіз үшін не? Маңызды, маңызды десеңіз, неге соны дамытпайсың? Неге соны өсірмейсіз? Неге соны гүлдендірмейсіз? Неге сол күйінде қала бересіз жыл сайын? Ал енді сұрақтың жауабын енді дұрыстап айтыңызшы қайтадан. Сізге маңызды ма, жоқ па? Маңызды болса бұны өсіру керек. Ол бір орында тұрмау керек. Жаңа сүре жаттаңыз, жаңа дұға жаттаңыз, жаңа мағыналар іздеңіз, білім іздеңіз, жан жақтан энергия іздеңіз, Алланы көретін, Алланың ізін көретін жан жақтан қуат іздеңіз.
қарапайым адамның ішінен көріп қаласыз да, алла, мен бүгін мынандай уақиға көрдім деп. Соның бәрі сіздің намазыңызға, құлшылығыңызға әсер етеді. Бір жаңалық білсеңіз әсер етеді. Түсінесіз ба? Әрбір нәрсені асықпай орындаңыз. Сіздің құлшылығыңыз кімге керек? Сізден басқа кімге керек? Керек па басқаға? Алла да мұқтаж емес қой, қызығы. Аллаға да керек жоқ біздің оқыған намаз. Ешкімге керек жоқ. Кімге керек? Сіз сонда осы умраға сонша қаражат жұмсап, сонша өміріңіздің мәнді, сәнді минуттарын, секундтарын жұмсап, неге келдіңіз? Егер осы умра сізге маңызды болмаса, түсінесіз ба? Ниетіңізді жаңартыңыз. Жаңалық іздеңіз. Алла тағаламен байланыс іздеңіз. Алла тағалаға әр минут, әр секундта жаңартатын, жақындайтын жолдар іздеңіз. Жаңа мағыналар, жаңалықтар, бұның бәрі сізді рухани бай қылады. Сізге құлшылығыңызға шынайылық сыйлайды. Жаңа дәм сыйлайды. Жаңа нәрсе сыйлайды. Сол үшін намазда жаттаған бір сүреңменен қалмаңыз. Бір зікірменен қалмаңыз, оны мағынасын кеңейте беріңіз. Жаңа мағыналар іздеңіз. Жаңа білім іздеңіз. Өйткені Құранның ең алғашқы аяты не деп түсті? Оқы деп түсті. Оқы. Түсінесіз ба, біздің білім іздеуіміздің, дініміздің өзі ең алғашқы аят оқы деп түсті. Құранда айтады, Ла илаха иллалла Мұхаммаду Расулла деген сөзді айт деп айтпайды. Фа'лам аннаху ла илаха иллалла дейді. Алладан өзге Құдай жоқ екенін біл дейді. Айт демейді да, көрдіңіз ба? Сонда ла илаха иллалла Мұхаммаду Расулла деген кәлиманы маңыздылығы айту емес екен. Маңыздылығы білу, ұғу. Міне мына жерде жатыр. Құрметті бауырлар, мен ұзақ айтып, сіздер шаршатып қойғаныма кешірім сұрайын. Осы біздің рухани сапарымызды өзіңізге рухани байлық сыйлаңыз. Жаңалық сыйлаңыз өзіңізге. Жаңа көйлек сыйлаңыз демеймін. Жаңа жайнамаз сыйлаңыз демеймін өзіңізге. Ол да қуаныш қой негізі. Бірақ жаңа сүре жаттаңыз. Жаңа дұға жаттаңыз. Жаңа рухани мағыналар іздеп, соны қайталап дәптеріңізге жазып қойыңыз. Сол мағыналарды жазып, жаңа идеялар, жаңа пікірлерді жазып, соларды қайта оқып, шіркінай, мен бүгін мынандай нәрсе түйдім мешітке баратқанымда. Мешіттен қайтып келе жатқанда мынандай жаңалық түйдім деп рухани байлық іздеңізші. Өйткені бұл дүниеде кім не іздейді, соны табады. Кім не іздейді, соны табады. Сол үшін айтам. Шыбын не іздейді? Тезек іздейді. Оны табады. Бал арасы өмір бақи бал іздейді, гүл іздейді. Оны табады. Сіз не іздейсіз? Сізге өміріңізде не маңызды екен? Ол сұрақтың жауабын сіздің жүрегіңіз сайрап тұр. Құрметті жақсылар, осы бір әдемі жерде бірнеше сұрақтарменен дұға қылайық. Субханакаллахумма бихамдик, ашхаду ан ла илаха илля анта астағфирука ва атубу илейк. Амин. Барлық біліп білмеген үлкенде кішіде күнәларымызды кешіргейсін. Дерт сырқат науқастарымызға шипа бергейсін. Дүниеден өткендерімізді жарылқағайсың. Раббым, Аллахым, елімізге тыныштық бер, жұртымызға амандық бер. Я Аллахым, бүкіл әлемдегі мұсылмандарға өзің қанатыңды жайып қамқорлық жаса. Атап айтқанда мына Палестин жеріндегі зұлымдық көріп жатқан бауырларымызға қолдау бер. Аллахым, жазықсыз жандардың жанында өзің медет бол. Көз жастарын бәріміз қанық болып жатырмыз. Я Раббым, Аллахым, біз әлжуаз бейшара пендеңбіз.
қолымыздан дұғадан басқа еш нәрсе келмеді. Келген нәрселер болса да оны көрмедік, не қорыққанымыздан жасамадық. Раббым Аллахым, бізді пенделігімізді кешіргейсін. Мойнымыздағы ауыртпашылық күнәларымызды өшіргейсін. Раббым Аллахым, кім исламға, мұсылмандарға, біздің Қазақстанға бір жамандық ойлайтын болса, сол жамандығын өз басына салғайсың. Одан бізді аман есен алып қалғайсың. Я Раббым Аллахым, елімізге, жұртымызға амандық, тыныштық бер. Салам Мұхаммадин алейхи.